Наурыз жылбасы жаңару мен жаңғыру кезеңі адамзатты құтайта түсір қасиеті бар. Улыс оң ақ мол болғай, уақытша қиындықтарға мойымалық, көппен көрген ұлы той. Амандықтарыңызды тілеймін аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Наурыз жылбасы жаңғыру жаңару кезеңі Қазақстан халқын елбасы мен ел президенті құттықтады. Көппен көрген ұлы той қазақстандықтар төтенше жағдай тәртібінде өмір сүріп жатыр. Баға тұрақтандыру шаралары қабылданып жатыр. Әлеуметтік тұрақтандыру қорында да азық-түлік жеткілікті. COVID-19 өміршең вирус. Қоғамдық орындарда залалсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Төтенше жағдай талаптары баршаға ортақ. Арнайы рейдтер ұйымдастырылып, заң бұзғандар жазаланып жатыр. Заманына қарай амалы жетісулық 30 мың студент қашықтықтан оқытылып жатыр. Ұлыстың ұлы күні Наурызда туды. Тіршілік атаулы жанданып, жер дүние жаңаратын кез. Биыл бірінші рет мерекелік жиын салтанаттарсыз үйді-үйде қарсы алып жатырмыз. Себебі айтпаса да түсінікті. Бірақ көктемнің келуімен мерекелік көңіл-күйге бөленуге ешкім ештеңе де кедергі бола алмайды дейді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тұңғыш президентіміз аптада Қазақстан халқын жылбасы Наурызбен құттықтады. Еліміз алдағы сынақтардан ауыз бірлік пен табандылықтың арқасында сүрінбей өтетіндігіне сенім білдірді. Ақжарма тілегін жариялады. Ұлтты ұйыстырған дәстүрлі мерекеміз баршаның үмітін ақтап, жаңа белестерді бағындыру үшін күш-қуат пен қажымас қайрат әкелсін. Осынау шуақты мерекеде әрбір шаңырақ шаттық пен игілікке толсын. Баршаңызға ырысты ынтымақ, денсаулық пен бақ береке тілеймін. Ұлы соң ақ мол болсын. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та Қазақстан халқын Наурыз мерекесімен құттықтады. Әз Наурыз жаңашылдық пен жасампаз рухтың жаршысы. Жерана қайта түлеп, тіршілік атаулы түгел жанданады. Тағылымы мол бұл мереке жаңару мен жаңғырудың, адам мен табиғат арасындағы үндестіктің, келісім мен татулықтың алтын арқауы. Халқымыз қашанда жыл басын ізгі ниетпен, үкілі үмітпен, ақ жарма тілекпен қарсы алады деп жазды. Наурыз ұлтына, дініне қарамастан барша жұртты ұйыстыратын жалпыұлттық мейрам екенін атап өтті. Бұл мереке халқымызды береке бірлік пен ортақ мүддеге жұмылдырады. Біз әрдайым қиын сәтте бір-бірімізге қол ұшын созып, қолдау көрсетуге дайынбыз. Өкінішке қарай, биыл Наурыз әдеттен тыс жағдайға тұспа-тұс келіп отыр. Пандемияға айналған коронавирустың кеңінен таралуы жаһандық экономикамен қатар біздің елімізге де айтарлықтай зардабын тигізуде. Бүкіл әлем күрделі сынақты бастан өткеруде. Біз ырыс ынтымағымыздың арқасында бұл қиын қыстау кезеңнен де сүрінбей өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толайым табыс тілеймін. Әз Наурыз әр шаңыраққа шаттық пен қуаныш әкелсін. Пәлекеттен сақта. Қазақтың тұрақты тілеулерінің бірі. Пандемия сөз жоқ, пәлекет ірі. Біріккен ұлттар ұйымы коронавирусты әлемдік індетке жатқызды. Жер дүниені құрсап тұр. Иіссіз, түссіз бәле. Көрінбейді, жұққаны бірден білінбейді. Қазақстанға да жетті. Құрбандарының саны өсіп барады. Президентіміз еріксіз төтенше жағдай жариялады. Азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау парыз. Белгіленген мерзімі бір ай. 16 наурыздан 15 сәуірге дейін. Тәуелсіз ел атанғалы ештеңеге тәуелді емес едік. Вирус билік жүргізіп тұр. Қасым Жомарт Тоқаев халықты сабырға шақырды, сақтануға шақырды. Көппен көрген ұлы той. Төтенше жағдай режимі 30 тәулікке созылады. Президент жанынан мемлекеттік комиссия құрылды. Оны премьер-министр басқарады. Барлық қажетті алдын алу шаралары жүзеге асырылады. Қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынады. Көпшілік қатысатын іс-шаралар тоқтатылды. Қазақстан Республикасының аумағына кіруге және шығуға шектеу қойылады. Мемлекеттік шекара бойындағы өткізу бекеттерінде
вокзалдар мен әуежайларда санитарлық режим күшейтілді. Менің тапсырмам бойынша үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Осы шаралардың барлығы азаматтардың денсаулығы үшін жасалып отырған. Өте маңызды қадамдар. Мұны дұрыс түсінесіздер деп ойлаймын. Сақтанғанды Құдай сақтайды. Бұл індетпен күресуге толық мүмкіндігіміз бар екенін баса айтқым келеді. Бұл қиындықты бәріміз бір халық, бір қоғам болып, міндетті түрде еңсеріп шығамыз. Бұл уақытша дүрбелең. Осы дағдарыстан абыроймен өтуіміз керек. Енгізілген шектеулерге әр азамат жауапкершілікпен қарауы тиіс. Әр адам барынша сақтанып, вирустың таралмауына атсалысуы қажет. Біз экономикалық жағдайды басты назарда ұстаймыз. Мемлекет барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындайды. Қаражат бар. Осы орайда азық түлік қоры жеткілікті екеніне назар аударғым келеді. Күнделікті тұтынатын тауар бағасын негізсіз қымбаттатуға жол берілмейді. Біз ел жұртты дүрліктіретін, арандататын әрекеттерге тыйым саламыз. Жалған ақпарат таратып, дүрбелең туғызатындар заңға сәйкес жауапқа тартылады. Құрметті отандастар, біз тарихымызда небір қиындықты бастан өткерген халықпыз. Сол сынақтардан ең алдымен береке бірліктің арқасында сүрінбей өттік. Бүкіл халықты жұдырықтай жұмылуға, сабыр сақтауға шақырамын. Бұл күрделі жағдайды бәріміз бірге еңсереміз деп сенемін. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз. Пандемия тажал, сеуіп келген ажал, адамзат тарихында 17-сі болыпты. Коронавирус 18-сі, мамандар санапты. Аса ірісі 14-ші ғасырдағы қара індет обасы. Европада 200 миллион адамға дейін өліпті. Кейінгілерде оңайға соққан жоқ. Аса қасіреттісі холера, жіті ішек жұқпасы. Тырысқақ дейді қазақ. Ушығып, жеті мәрте пандемия санатына жетіпті. Құрбандары 50-100 миллион аралығында. Мұнан соңғылары тұмау, түрленіп испан тұмауы, шошқа тұмауы, құс тұмауы атанды. Соңғысы 2009-2010 жылғысы H1N1 вирусы деп аталды. Мексикадан басталып, әлемді шарпыды. 220 мың адам ауырды, 2 мың адам өлді. Жамандықтан да жақсылық іздеп жататын халықпыз. Байқадыңыздар ма? Тарихты таразыласақ, пандемияның да құрбандары обастағыда емес, медицина дамыған сайын күрт азая түсіпті. Ендеше коронавирустың кеселі де көп кешікпей ауыздықталады деп үміттенелік. Қазақстанда коронавирус жұқтырған адам саны 57-ге жетті. Аты жаман індетті жұқтырған тағы бір адам Алматы қаласында тіркелген. Бүгін, яки 22 наурыз сағат 19:00-дегі ақпар бойынша Нұрсұлтан қаласында 31 адам, Алматы қаласында 23, Қарағандыда 2, Алматы облысында 1 адам. Жалпы 57 науқас тіркелді. Қазіргі таңда олар қажетті емдомдарын алып жатыр. Ал осы азаматтармен қарым-қатынаста болғандар карантинге жатқызылды. Дәрігерлер бақылауына алынды. Жалпы тәж-тажалы өкінішке орай 170-ке жоқ мемлекетте тіркеліп отыр. Бүгінде бұл індетті жұқтырғандар саны 310 мыңнан асқан. Оның 96 мыңға жуығы емделіп шықты. Ал қауіпті вируспен күресе алмай көз жұмғандар саны 13 мыңнан асқан. COVID-19 індеті әсіресе Италия, Испания, Иран, Франция, АҚШ мемлекеттерінде дендеп тұр. Ал Қытай Халық Республикасындағы вирус ошағына айналған Уханьда әлемдік бақ ақпарынша бүгінге бірде-бір жаңа дерек анықталмапты. Сонымен қатар Германияда дертті жұқтыру дерегі азая бастаған. Соңғы тәулікте дертке шалдыққандар саны 12%-ға төмендепті. Демек, жаңа індеттің беті қайта бастағандай. Әрі әлем ғалымдары вируске қарсы тұра алатын емдік препараттар құрамын түзіп жатыр. Әртүрлі сынамалар жүргізуде. Оң нәтижелері де бар. Айта кетейік, әлемді дүрліктірген тәж-тажалына байланысты көптеген мемлекеттер қауіпсіздік шарасын қабылдап жатыр. Мәселен, бүгін Өзбекстанда маска тақпаған азаматтарға айыппұл салынатын болды. Мұндан бөлек Үндістан, Франция және тағы да басқа елдерде коменданттық сағаттар жариялануда. Мадина Берікқызы, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы.
Кемедегінің жаны бір, сын сағатта ортағыстен ешкімде сырт қалмауы тиіс. Тек қана мемлекеттің күш-жігері жеткіліксіз болады. Зауалды еңсеру үшін әрбір азамат өзінің қолынан келетін үлесін қосуы тиіс. Аптада Қазақстан халқына үндеу жариялаған тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Елбасы барша отандастарды басқа түскен қиындықпен бірлесе күресуге шақырды. Мен бұл қиын кезеңде ел жұртқа көмектескісі келетін және жәрдем бере алатын адамдардың қаражаты жинақталатын республикалық қор құруды ұсынамын. Осындай жағдайда бұрынғыша отандық ірі кәсіпорындар да қолдауын көрсетеді деп сенемін. Ондай қорларды әрбір облыс орталығында және республикалық маңызы бар қалаларда құру қажет. Ол жұмысты тиісінше сол жерлердің әкімдері жүзеге асырғаны дұрыс. Ұлттық бизнес өкілдерінің ел жұртқа көрсетіп жатқан көмек үшін ризашылығымды білдіремін. Мұндай мәрттік жалғасын табады деген үміттемін. Компаниялар иелері өз еңбеккерлеріне қаржылай әрі моральдық тұрғыда жәрдемдеседі деп сенемін. Отандық бизнес өкілдерін жалдамалы қызметкерлерді жұмыстан шығармауға шақырамын. Ірі инвесторлар үкіметпен, әкімдіктермен бірлесе отырып, өздері жұмыс жасап, өңірлерде халыққа қолдау көрсетуге тиіс. Қазақстандықтар қиын кезеңдерде әрдайым бір-біріне жәрдемдескен. Біздің бірлігіміз қиындықты еңсерудің кепілі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Құдай сақтанған сақтайды, халықтық нақыл ресми мінбеден айтыла бермейтін. Аптада ел президенті еріксіз аузын алды. Жағдай ушығып тұр. Ел астанасы Нұрсұлтан алып мегаполис Алматыда жабылды. Тәуелсіздік тарихында болмаған жағдай. Қазақтың қарашығындай қос қала құрсалып, блокпосттар қойылды. Елордадағысын Қасым Жомарт Тоқаев өзі тексерді. Жеті бекет күш құрылымдарынан 400 қызметкері күзетті. Басқаланың әкімі басқада жауапты тұлғалар ақпарын тыңдады. Тұмшаланбай жай маска киіп шығыпты. Халықтан жаны артық емес екендігін көрсетті. Сейчас нынешней ситуации без таких мер. Дәл қазіргі жағдайда карантин секілді шараларды қолдан басқа болмайды. Әлемде не болып жатқанын естіп біліп жатырсыздар. Қазір бұл ауру өте қауіпті болып тұр. Тоқтату мүмкін болмай жатыр. Осындай жағдайда дұрыс шешім қабылдай білуіміз керек. Карантинге байланысты шешімімізді ел азаматтары дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Барлығы халықтың денсаулығы үшін. Наши граждане к этим мерам отнесутся с пониманием. Алматы қаласында айнала 27 пост орналасты. Бекеттер мегаполиске кіреберістермен 10 магистральды көшелерде. Талапқа сәйкестігін Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев пен Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтар бірге тексеріп шықты. Қаламен облыс шекаралас, қауіпсіздік ортақ. Алматыдағы 27 бекетке қосымша аймақ аумағында 80 пост қойылды. Олар қаладан 5-30 шақырым радиусте орналасқан. Әрбірінде полиция, әскерилер, фито және ветеринариялық бақылау департаменттерінің өкілдері қадағалау жасайды. Өкінішке қарай Алматы індеттің ошағының бірі. Тиісінше блокпосттар вирустың тарауына тоспа, тиісінше бекеттер бекемдігін Амандық Баталов та қатаң бақылауына алды. Қамданған қапы қалмас. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен аймақ аумағында 20 санитарлық пост орнатылды. Тәулік бойы үздіксіз жұмыс жасайды. 16-сы Алматы қаласынан облыс аумағына шығатын жолдар бойында, 4-еуі Талдықорған айналасында. Кірген шыққанды тексереді, тізімдейді. Жалпы Талдықорғанда қазір 4 бақылау бекеті бар. Бірі мына Алматы қаласынан кіреберістегі 3-ші бөлімшеде орналасқан. Облыс орталығына қатынайтын ең көп көлік өтетін осы жер. Ал бүгіннен бастап қалаға кірген шыққан әрбір азамат арнайы тексерістен өтетін болады. Санитарлық бекетте жүрген жолаушыдан толық мәлімет алынады. Соңғы бір аптада қайда барды, кіммен байланыста болды. Мамандар барлық деректі сауалнамаға жазып, арнайы базаға тіркеп отырады. Мәселен, 21 наурыз күні кешкілік сағат 9-дан бастап, Алматы Талдықорған бағыты бойынша 264 көлік, 600-ден аса адам тексеруден өтіпті. Соның 5-еуі Египеттен елге оралған, 4-еуі Талдықорған қаласының, 1-еуі Сарқан ауданының тұрғыны. Оксилерін информация алдық, үйлеріне жібердік, жаңағы үйдегі карантин деп айтып атырмыз ғой, қазір изоляция деп. Распискаларын алып алдық, үйлеріне жібердік. Енді оксилермен учаскелік дәрігерлер жұмыс істейтін болады. Күнделікті 14 күн бойы, егер де белгілері жаңағы пайда болса, сол кезде уже ауруханаға жатқызатын болады.
Бұдан бөлек қалаға кіретін төрт нүктеде дәл осындай санитарлық бекеттері жұмыс істеп тұр. Олар Қаратал, Ескелді, Алакөл аудандарынан кіреберіс бөлікке қойылған. Жұқпалы аурудың жылдам тарауына байланысты қазір бұл жерлерде санитарлық жұмыстар үзіліссіз жүргізіліп жатыр. Арнайы СС мамандары, жедел жәрдем қызметі мен тәртіп сақшылары тәулік бойына кезекшілікке қойылған. Осы орайда тұрғындарға ескерте кететін бір жайт: облыс аумағындағы республикалық, облыстық және аудандық маңыздағы жолдар ашық, қалаға қатынау тоқтатылған жоқ. Тек бақылау бекетінен өтетін әрбір азамат өзімен бірге жеке куәлігін алып жүруі міндетті. Бұл жерде айта көру керек, бұл посттар карантиндік посттар емес, яки қала жабылмайды, кіріп шығу бұрынғыдай, бірақ дегенмен шаһар аумағына, аудан аумағына кіретін азаматтардың дене температурасы өлшенеді. Сонымен қатар олардың жеке бас мағлұматтары алынады, қайда бара жатқан, не үшін бара жатқаны. Өйткені індетті біз тек қана тәртіппен ғана жеңеміз. Азаматтар тексерістен өткен соң, егер де қандай да бір вирус белгісі бар деген қауіп анықталса, бірден оқшаулауға жіберіледі. Ол үшін өңірде 1161 арнайы орын әзірленіпті. Бүгінде аймақта қауіпті індеттің алдын алу үшін қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Дәл осындай бақылау бекеттері қазір Іле, Талғар, Қарасай аудандарында жұмыс істеп жатыр. Бұл басқа өңірлерге жұқпалы вирусты жеткізбеудің бірден бір жолы. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Жығылғанға жұдырық, мұнай бағасы түсті, доллар өсті, әлемді әбігерге салып тұр. Дағдарыс, доғарыс атаулы Қазақстан экономикасына да оңай тиіп жатқан жоқ. Жау жағадан алғанда бөр етектен тартып дейді қазақ. Коронавирус нарықтағы тұрақтылықты шатқаяқтатып жіберді. Президент пәрменімен шұғыл штабтар құрылды. Үкімет кешенде іс-шаралар қабылдатып жатыр. Бұл қатарда шағын және орта бизнесті еңбек нарығын қолдау, азық-түлік қорын және қол жетімділігін қамтамасыз ету бар. Бір сөзбен айтқанда, дағдарыстың алдын алу. Бәрі-бәрі төтенше жағдаймен байланысты. Аптада Асқар Мамин саралады, басты міндеттерді даралады. Күн сайын доллар бағам өсіп, құны шарықтап барады. Қазіргі жағдайда үкімет алдында тұрған үлкен міндет еңбек нарығында тұрақтылықты сақтап қалу. Ол үшін ел билігі дағдарысқа қарсы жедел шаралар топтамасын бекітті. Бастама жеті бағыттан тұрады. Алғашқысы қолжетімді қаржыландыру, кепілдіктер беру, салықтық ынталандыру мен бизнестегі көп тексерісті қысқарту. Бизнестің жол картасы 2025 пен қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларын қаржыландыру 1 триллион теңгеге дейін ұлғаяды. Қаражат алдымен отандық тауар өндірушілерге беріледі. Осылайша шетелден келетін азық-түліктерге азда болса тәуелділік азайтылып, еліміздегі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жұмсалмақ. Ағымдағы кезеңде орта бизнесті тексерулердің санын төмендету ұсынылады. Қазіргі уақытта микро және шағын бизнесті тексеруге мораторий қолданылатынын атап өткен жөн. Микро және шағын бизнес үшін 85%-ке дейін кепілдік берумен кредит сомасын 360 миллион теңгеге дейін артыру ұсынылады. Тағы бір маңызды бағыт кәсіпкерліктің құлдырап кетпеуі. Қазіргі жағдайда шағын, орта және ірі бизнес кәсіпорындарына дағдарысқа қарсы қолдау жасалады. Ең алдымен қолданыстағы жұмыс орындарын сақтап қалу, істі іркіліксіз жүргізумен азаматтардың іскерлік белсенділіктерін арттыру көзделіп отыр. Үкімет осы орайда олардың салық мәселесін де қарастырған. Елдегі ірі сауда кешендері, кинотеатр, театрлар, басқа да жалдамалы нысан жауаптылары бір жылға дейін мүлік салығынан босатылады. 1.90-ға дейін айыппұл есептелмейді. Несие төлеу тәртібінде де жеңілдік бар. 90 күннен кешіктірілсе, қосымша қаржы төлемейді. 12 айдың ішінде мерзімі өтіп кеткен қарыздың 50% өтелсе, несие тарихы да бұзылмайды. Халық пен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің қаржылық жай күйінің нашарлауына жол бермеу жөнінде қосымша шаралар қабылдау қажет. Агенттік Қазақстан қаржыгерлерінің қауымдастығымен, екінші деңгейдегі банктермен және кредит нарығының басқа да субъектілерімен бірлесіп шараларды пысықтап қолданатын болады. Еңбек нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін үкімет жұмыспен қамтудың жаңа жол картасын әзірлеп жатыр. Өңірлерде инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру 120 мың жұмыс орнын
құру көзделген. Жалпы бұл мақсатқа 300 миллиард теңге бөлініпті. Тағы бір айта кетерлігі, елімізде сәуірдің аяғына дейін келіп кету, шекарасқан сапарлар тоқтатылды. 13 мың шетелдік турист келмейтін болды. Үкіметтік жиында көктемгі егіс науқанына дайындық пысықталды. Жетісулықтар биыл егістік алқабын 4900 гектар алқапқа ұлғайтыпты. Облыста көктемгі дала жұмыстары 10 наурыздан басталды. Ауыл шаруашылығы дақылдары 966 мың гектар жерге себілді. Бүгінгі күні 6-4 мың гектар жер жыртылып, 3-4 мың гектар алқапқа дақылдар егілді. Көзделген 19 мың тонна кепілді дизель отынның облыстың мұнай базаларына 2-3 мың тонна жеткізілді. Қазір өңірде жауапты науқанға дайындық қызу. Дала жұмыстарына 33800 бірлік ауыл шаруашылық техникасы жұмылдырылған. Қажетті отын қоры да жеткілікті. Жалпы облыстағы егіс науқаны 25 мамырда аяқталады. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. По нашему прогнозу где-то вот с 11-16 у нас должен быть все же наконец-то вот появиться коронавирус в стране. Аңдамай сөйлеген ауырмай өлет, басқа пәле тілден дегенде бар. Бас санитар Жандарбек Бекшинмен болған жағдай айғақ. Болжамы расталды, бірақ ел сынына ұшырады, қызметінен кетті. Әлде де саладан шеттеген жоқ. Тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау жөніндегі комитет төрағасының орынбасары. Ал Қазақстанның бас санитары енді Айжан Есмағамбетова. 1972 жылы туған, Алматы облысының түлегі, денсаулық сақтау министрлігінде департамент директоры қызметін атқарған. 2013-2014 жылдар аралығында дәл осы бас санитар қызметін атқарған екен. Қайыра келді, қайырлы болғай. Жасыратыны жоқ, ұн бағасы күрт өсті. Қара құмық пен күріште қымбаттады. Алматы облысы әкімдігі азық-түлік бағасын реттеуге бар күшін салуда. Аудан қалаларда әлеуметтік маңызды тауарлар құнына мониторинг жүргізіліп жатыр. Наубайханалар мен ірі сауда орталықтарымен келісім шарттар жасалды. Бұл мәселе Алматы облысы әкімінің орынбасары Серікжан Бескенбіровтің төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте талқыланды. Аудан қала әкімдеріне баға тұрақтылығын ұстап қалу үшін Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен бірлесе қимылдау тапсырылды. Мынандай жағдайда өнімдерді делдалдар арқылы емес, тікелей өндірушілерден алу жолдары қарастырылды. Фабрики, там заводы, цены не поднимали. Азық-түлік өндірушілер бағаларын көтерген жоқ, тұрақты ұстап тұр. Бағаны осы сәтте пайда тауып қалғысы келетіндер көтеріп жатқан. Сондықтан да қала аудан әкімдері баға саясатын реттеу жауапкершілігін өздері қадағалау керек. Баға негізсіз өссе, қатаң жауапқа тартыласыздар. Облыс әкімі де бұл жұмысты қадағалауында ұстайды. Ажиотажға жол бермеу керек. Міне өндірушілер өкілдері осында отыр, өз бағасымен береді. Сіздердікі тек ұйымдастырып, жағдай жасап беру. Алматы облысындағы тұрақтандыру қорында 2,5 мың тоннаға жуық өнім бар. Бұл ұн, қант, май, макарон және көкөніс сынды өнімдер. Тапшылық жоқ, сондықтан арнайы қоймадағы баға тұрақты, дейді әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация өкілдері. Жалпы барлық Алматы облысын қамтуға мүмкіндік беретін көлем болып табылады. Сондықтан біздің Алматы облысының тұрғындар үшін алаңдауға еш себеп жоқ. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорында бар өнім 2364 тонна. Бұл күзге дейін Алматы облысын қамтуға мүмкіндік береді. Тұрақтандыру қорына жаңа өнімдер күз айында өнім алынып болғаннан кейін сатылып алынатын болады. Жалпы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тізбесінде 19 түрлі тауар атауы бар. Оның 17-сі Алматы облыс аумағында өндіріледі. Ал мамандар болса, баға тұрақтылығын сақтау үшін түрлі жағдайларды қарастыруда. Мәселен, өңірдегі 52 наубайхана мен агенттік арнайы келісім жасап, оларға арзандатылған бағамен бүгінге дейін 4365 тонна ұн жеткізген. Нәтижесінде нан 85 теңгеден сатылады. Базардан қарағанда кішкене арзан. Желерден естіп, осында келіп, баға тұрақты, ешқандай ажиотаж теңге жоқ,
сол үшін келіп алып жатырмыз. Әлеуметтік маңыз бар азық-түліктер, сонымен бірге әлеуметтік бағытталған дүкендерде де сатылады. Мысалға, Талдықорған қаласы бойынша 5 агенттік келісім жасалды дүкендерімен, дәл осы 5 дүкенде әлеуметтік сөрелер орнатылған, осы азық-түліктерді бекітілген баға бойынша сол жерлерден сатып алуға болады. Тұрақтандыру орнының қоймасы Рақышев көшесінде орналасқан. Жұмыс күндері сағат 10:00-ден кешкі 17:00-ге дейін жұмыс істейді. Ал сенбі күні мұндағы өнімдер коммуналдық базарда сатылады. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгіннен бастап елімізде ішкі бағыттағы қала аралық әуе рейстері тоқтатылды. 34 бағыт, 615 рейс. Бұл қатарда Нұрсұлтан Талдықорған рейсі де бар. Әйтсе де Талдықорған үш арал бағытындағы әуе рейстері әзірге үздіксіз. Облыс орталығынан сағат 10-да ұшады, 12:00-де кері қайтады. Әуежайда санитарлық сақтық шаралары күшейтілген. Аэровокзалдың ішінде сағат сайын біздің жұмысшылар, техникалар хлоркамен аэровокзалдың ішін бәрін обработка жасап тұрамыз. Антисептиктердің бәрінде, значит, средствалардың бәрі бар бізде. 22-сінен бастап Талдықорған-Нұрсұлтан рейсі тоқтайды. Ары қарай Талдықорған-Талдықорған рейсі ұша береді. Коронавирус өмір шеңдігімен күйзелтіп тұр. Ғалымдар мейлінше зерттеп, көзін жоятын нақты препаратты түбегейлі таба қойған жоқ. Жымысқы вирустың неден, қандай жағдайда, қанша уақытта өлетіні де беймәлім. Зерттегендердің ортақ пікірінше, ол ауада бірнеше сағат, ал темір, пластик тағы басқа заттардың бетінде бірнеше тәулік белсенділігін сақтайтын көрінеді. Қысқасы, үйде де түзде де зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізу шарт. Алматы облысында да қоғамдық орындарда дезинфекциялық жұмыстар қолға алынды. Талдықорғанда коронавирустың алдын алу таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру жұмыстары күшейді. Тазалық шарасы шаһарда 16 наурыз күні басталды. COVID-18 инфекциясының алдын алу мақсатында күнделікті шараны Талдықорған көркейту серіктестігі жүргізеді. Қала тазалығына жауапты кәсіпорын әсіресе адам көп шоғырланған жерлерге дезинфекция жұмыстарын жүргізіп отырады. Дезинфекция жұмыстарына гипохлорит натрия қоспасын қосып отырмыз, суға қосып жұмыс жасаудамыз. Бұл жұмыстар көп жүретін жерлерде екі рет, аз адам жүретін жерде бір рет күнделікті жұмыс жасалады. Залалсыздандыру жұмыстарына арналған қоспа адам денсаулығына ешқандай әсер етпейді. Себебі гипохлорит натрияның жағымсыз иісі мен зияны жоқ, дейді мамандар. Жалпы санитарлық тазалық жұмыстар мына техникалардың көмегімен іске асуда. Бүгінде шаһарда мұндай жаңа машинаның төртеуін кезіктіруге болады. Үлкен техникалар жүре алмайтын жерлерге кіріп, белгіленген жерлерді жуып шайып шығуға мүмкіндігі бар. Жалпы сыйымдылығы 1,8 тонна. Мына материалдар біз келісім шартқа отырып, күнделікті 1 тоннаға дейін бізге Қаскелең қаласынан жеткізіліп отырады. Материалдарымыз бар, келісім шарттарымыз түгел жеткілікті бәрі. Жалпы жұқпалы ауруларға қарсы шаралар облыстың аудан қалаларында да күшейтілген режимде. Өңірлерде залалсыздандыру жұмыстары күнделікті атқарылады. Мамандар көп жүретін алаңдарға автобекет, қоғамдық көліктер, сонымен қатар барлық ғимарат маңына дезинфекция жұмыстарын жүргізеді. Осы тұста өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік қызметкерлер де жауапкершілікті түсініп, бөлмелерін жиі ылғалды тазалау жұмыстарын атқарып отыр. Аудан орталығында адамдар көп жиналатын орындарда залалсыздандыру жұмыстарын жасауға арнайы бір топ құрылды. Сонымен қатар арнайы автокөлігіміз бар. Ол да осы адамдар көп жиналатын жерде жұқпаның таралуына жол бермеу үшін залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіледі. Қоспалар қазіргі кезде жеткілікті. Арнайы құрамында хлор бар залалсыздандырғыш заттармен қолданып жатырмыз. Атап айтқан жерлерді жүргізу үшін қоспаларымыз бар қазір қолымызда. Санитарлық тазалық қызметкерлері қоғамдық көліктерді бақылауға алды. Өйткені вирус темір тұтқаларда, есік пен терезелерде ұзағырақ сақталады, дейді. Мамандар автобусты құрамында хлор ерітіндісі бар қоспамен залалсыздандыруда. Айтуларынша, мұның жолаушылар денсаулығына ешқандай зияны жоқ. Тек өз қауіпсіздігі үшін маска тағу міндеттеледі. Айта кетейік, дезинфекция жұмыстары еліміздегі жарияланған төтенше жағдай алғанша жалғасатын болады. Елена Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Талапты ескермегендер сан соқты.
Талдықорғандық үш кәсіпкер төтенше жағдай режимі талап шарттарын ескермеген үшін жауапкершілікке тартылатын болды. Заң бұзушылықтар қалалық әкімдік обастағы ұйымдастырған рейд барысында анықталды. Арнайы топ түнделетіп, Талдықорғандағы 10-нан аса кәсіпкерлік нысандарын аралап шыққан еді. Бірге көрелік. Автовокзал адам аяғы көп нысаны, тиісінше кәсіпкерлік нысандары көп шоғырлан орта. Жұмыс тобы тексеруді тап осы жерден бастады. Қателеспепті, санитарлық эпидемиологиялық нормаларды бұзудың бірнеше көрінісіне кезікті. Бастыққан алғашқы нүктеде де, көрші дәмханада да талап шарттарын бұзу фактілері мен мұндалап тұрды. Здесь происходит торговля, реализация и... Мұнда сауда тоқтамапты. Елдің аяғы астында чебурек пен пирожки пісіріп жатыр. Бұл санитарлық нормаларға қайшы. Әкімшілік кодекстің 425 бабының бірінші тармағы бойынша заң бұзылған. Жеке кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Кальянның көк түтінімен бильярд залынан кіріс кіргізіп отырғандар да бар мұнда. Ал қоғамдық тамақтану орындары жетіп артылады. Бір қатары айыппұл төлейтін болды. Заңға сәйкес төтенше жағдай кезеңінде азық-түлік пен дәріханалардан өзге барлық сауда және сауық орындары жабық тұруы. Ал қоғамдық тамақтану орындары 22:00-ден кейін жұмыстарын тоқтату керек. Кәсіпкерлердің кейбірі енді естіп жатқандықтарын сылтау етті. Жұмыс тобындағылар ерінбей түсіндіріп бақты. Нарушение режима ЧП или невыполнение Төтенше жағдаймен карантин талаптарын орындамағандарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Я болмаса 15 тәуліктік әкімшілік қамауға алынады. Жарлыққа сәйкес рұқсат етілмеген уақытта жұмыс деген нысандарға да талап күшті. Бұл алдымен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Рейд нәтижесі өзгелерге сабақ. Үш әкімшілік хаттама, 7 ескерту толтырылды. Жұмыс тобы кәсіпкерлік нысандарын күнделікті қадағалауға алмақ. Тексерушілер төтенше жағдай талап шарттарын шағын және орта бизнес өкілдері айыппұлдан қорқып емес, адамдық тұрғысынан түйсініп, үлкен жауапкершілікті сезінуге шақырды. Өйткені қала ортақ, қауіпсіздік те ортақ, кемедегінің жаны бір. Алмат Хамид, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бастысы басамандығы. Жетісулық 410 мыңнан аса мектеп оқушысы мерзімінен бұрын демалысқа шықты. Балабақшалар жұмыс істеп тұр, бірақ бүлдіршіндерін апарып жатқандар шамалы. Ата-аналарға өздеріне шешім қабылдау құқы берілген. 30 мың студентте қашықтықтан оқып жатыр. Бәрі елдегі ахуал тұрақтанғанша. Алматы облысындағы мемлекеттік жалғыз жоғарғы оқу орны Илья Шансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті. Мұнда 5000-нан аса студент білім алып жатыр. Елдегі жағдайға байланысты олар 16 наурыздан бастап қашықтықтан оқуға көшті. Университетте онлайн оқытуға бағытталған арнайы кабинет әлдеқашан қарастырылыпты. 2011 жылы ашылған. Күндізгі оқу бөлімінің білім алушылары онлайн режимде қажетті оқу әдістемелік тапсырмалар бойынша, видео дәрістер бойынша, электрондық оқулықтар бойынша білімдерін алып, тапсырмаларын онлайн режимде оқытушыларға жібереді. Емтихан сессиясы да онлайн режимде өтіледі. Дама Күмісбекова Жетісу мемлекеттік университетінің қазақ тілі және әдебиеті факультетінің 3-ші курс студенті. Ол қазір үйден шықпай-ақ онлайн режимде мұғалімдердің барлық тапсырмаларын орындап жүр. Айтуынша, сабақтары кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Бірнеше сағат өтіледі. Яғни әр пәннің берілген уақыты бойынша, журнал бойынша қанша уақыт берілді, сонша уақыт бойынша бізде сабақ өткізіледі. Бір 50 минутта лекция өтеміз ғой. Сол лекция өту барысында бізге түрлі тапсырмалар беріледі. Мұғалімдер онлайн оқыту кезінде шалғай жатқан елді мекендегі студенттердің интернетке байланысы бар жоғында ескереді. Олар қазір мынадай байланыспен оқытуда. Zoom сервисі арқылы сол сервис арқылы кіреміз, содан конференция, вебинар, семинар өткізетін бағдарлама ғой, соны пайдаланып отырмыз. Әр пәнге жеке-жеке чат ашып алдық. Сол чат арқылы балалар өздерінің орындаған тапсырмаларын жібереді. Аудио арқылы, видео арқылы, жазба түрінде олар өздерінің дәрістерін конспектілеп, соны суретке түсіріп, біздің электронный почтаға жібереді. Және үшінші бір жолы бұл электронный почтаны пайдаланамыз, презентация жасайды. Біздің айтқан практикалық сабақтың тапсырмасын түгелдей осындай үш жолмен өз басым қазір қабылдап отырмын.
Облыстағы білім басқармасының қызметкелері өңірдегі ахуалды баяндау үшін баспасөз мәслихатымен Жетісу телеарнасының бүгін бағдарламасына келді. Олар 30 000 студент қашықтықтан оқумен қатар балабақша мәселесіне кеңінен тоқталды. Өңірде мемлекеттік және жекеменшік 1167 мектепке дейінгі мекеме бар. 85 000-нан аса бала тәрбиеленіп жатыр. Қалыптасқан жағдайға байланысты балаларын апару-апармау еркі ата-аналарда. Жалпы тұрғындардың дені балаларын үйлерінде қарап отыр. Осы ретте мамандар балабақшаға бармаған күндер үшін ақы алынбайтынын ескертеді. Балалардың орындары сақталады, оған ата-аналар қам жемеу керек. Қазіргі күнде біз 16 наурыздан бастап мониторинг жүргізіп отырмыз. Балалардың азаюына қарап отырмыз. Себебі бүгінгі күнге балабақшаға жалпы бәрі 85600 бала барып отырса, бүгінгі күнге 16% құрап отыр. Ал 5 сәуірге дейін оқушыларда демалысқа кетті. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі каникул аяқталған соң оқушылар онлайн оқуға көшуі мүмкін екенін айтады. Бұл тек елдегі жағдайға байланысты дейді. Айта кетейік, мектеп ұстаздары дайындық жұмыстарын үйлерінде отырып жүргізуге құқылы және жалақылары толық төленеді. Осы 5 сәуірден кейін осындай нақты жағдай болатын болса, онда біз қашықтан оқыту жүйесіне көшуге дайын боламыз. Сондықтан қазіргі уақытта біз осы жүйені контентпен қамтамасыз ету, оны толтыру, педагогтерді үйрету, сервистерді тестілеу, тағы да басқа жұмыстарын жүргізіп, оны 5 сәуірге дейін аяқтап, қажет болған жағдайда осы жаңа форматпен жұмыс істеуді ары қарай оқуды жалғастыруға дайын боламыз деп айтқым келеді. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Мына видеоны көрген боларсыздар, әлеуметтік желіде WhatsApp-та көп тарады. Аш көздік деп атар едім. Коронавирус шыққалы үйін азық-түлік қоймасына айналдырғандар бар. Бағаны жөнсіз есіртетіндер де осылар. Қамданған дұрсақ, әйтсе де шектен тыс үрейленіп, азық-түлікті мұнша үйіп төгіп алудың қажеті шамалы. Елінде бардың ерніне тиеді деген. Тәубә, ашқалатын заман емес. Оның үстіне халқымызда адамның құлқы түзелмей, өмірдің құлпы түзелмейді дегенде дана сөз бар. Жақсылықта, жамандықта бір Алладан ғана келеді. Сол еліміздің басына үлкен бір сынақ келді. Сол сынақ ауадан жұғатын жұқпалы коронавирус келді. Осы коронавируста біздің қазақ айтпақша ақсақтың ақырын күттіп, ақырымыз көрініп қалды көп адамның. Мынандай бір түкке тұрмайтын масканы 50 теңге 100 теңге нәрсесін 1000 теңгеге сататын халге жеткізді. Адамдар топталып, дүкендер мен дәріханалардың алдына тұрды. Ертеңгі күнне жете ме, жетпей ме, тон килограмда бірнеше 100 килограмда тамақ сатып алып атсын. Сол саған бұйыра ма, сол тамағыңа аузыңа түсе ме, сол нәсіпті жеп үлгересің ба, оны жеп үлгермейсің ба, Аллах Тағалаға ғана аян. Сондықтан Құдай сақтасын, елдің басына қайғы нәубет келгенде содан пайда табам деген адамдар қияметтің күні басына, бұл дүниеде өзіне тұқымдарына бәле табады, құрметті ағайын. Аты жөнін білмедім, бірақ мына имамның айтқан сөзі рас. Қатты айтыпты, нақты айтыпты. Адамдықтан аттамаған абзал. Алматы қаласында 1 миллион масканы жоғары бағамен сатқан азаматтар ұсталды. Аталған факт бойынша Қылмыстық кодекстің 214-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Көп асаймын деп, боғасады деген осы. Маска жоқ. Қайда дейміз? Аш көздердің қолында. Аптада қарасайлық тағы бір азаматтан 25 мыңнан аса маска тәркіленіпті. 21 наурыз күні мұндай оқиға Талдықорғанда да тіркелді. 500 медициналық масканы үйінде сақтап, шетінен қымбатқа сатпақ болған адам анықталды. Оңай олжа таппақ болған еді, опық жеді. Иә, алдымен ниетімізді түзетелік. Бұл індетте Алланың адамзат басына берген бір сынағы болар. Аман өтуге нәсіп еткей. Жалпы қандай да қиындық атаулы уақытша. Наурыз келді. Жаңарар, жанданар шақ. Сөз соңын Алматы облысының әкімі Амандық Баталыптың мерекелік құттықтауымен аяқтасақ. Наурыз философиясы пейілдің тазалығы, жақсылық жасауға деген құштарлық, береке бірлікке жұмылу сияқты мәңгілік символдарға құрылған. Сондықтан да еліміздің ынтымағын өзара татулық пен келісімді нығайтудағы наурыздың рөлі ерекше. Жыл басы әр шаңыраққа құт береке, ырыс несібе әкеліп, молшылыққа бастасын. Сіздерге мықты денсаулық, отбасылық бақ береке тілеймін. Ел аман, жұрт тыныш болсын.
Бүгінше осы, назарларыңызға рахмет. Жыл басы Наурыз жақсы жаңалықтармен келгей. Жабырқаған жұртымды жарылқай келгей. Жексенбіде жүздескенше.